Еркекке жүрек керек, әйелге тірек керек. Менің жаным ашиды мына өмірді өтпейтіндей көретін адамдарға. Өткенге өкпе жүрмейді, өткенге тек тәубе жүреді. Өмірдің барлық сәтсіздіктерін бақытсыздық деп кім айтты саған? Сынған көңілді жамаған сынықшының құлымын. Барлық ғылым қиялдан туылған. Күңгірт шамнан көрінбесе төңірек, жақ шырағыңның жүрегіңнің тезірек. Осыншама ақымақ болғаным көрінгенге қызықтым. Ғаділетті жүректің әділетін бұзыппын. Дидарымның аумайды екен жарық күннің, ғашық боп қалғанмын ба жаңа ұқтым. Ауыздан шыққан суық сөз жүрекке жеткенше мұзға айналады. Жүрегіңе күш салма, демалсын. Саған бұйырған нәрсе сенен айналып кетпейді. Саған бұйырған нәрсе сенен айналып кетпейді. Миыңдағы артық керек емес мусорды шығарып таста. Әр күн жаңа мүмкіндік. Өткен нәрсе өтті, кетті, бітті. Өзгертуге келмейтін шарасыз жағдай. Оны ойлап мың сарылып, басыңды тауға да, тасқа да соққаннан пайда жоқ. Өкініп өткен өмірдің ден алар асуың, бағындырар белесің не азайып, не көбейіп кетпейді. Сенің қандай дәрежеге дейін жеткенің туылмай жатып шешіліп қойған. Бірақ өмір тарихыңды өз қолыңмен өзің жазып шығаратыныңды ұмытпа. Қателіксіз адам болмайды. Өмір сүруді өзіңе сенен басқа ешкім үйретпейді. Қателіктен сабақ ал, бірақ жария етпе. Ешкімге сырыңды айтпа. Жат болғанды жақын көріп, өз жолыңды өзің жаппа. Сол адамдар кейде бетіңе басып жіберуі мүмкін. Пендеміз ғой. Жамандық қайдан туар, тілден туар. Әркімде ақыл болса, тілін буар. Шығарсың бір жаман сөз. Сен аузыңнан, артыңнан айдаһар боп сені қуар.